Не істейміз? Үнсіз отырамыз ба? Әлеуметтік желіде зар-запыранымызды төгіп, қарғанып сіленгеннен не пайда? Қазақ қырылып жатыр. Ендіше бірдеңе істейік тағы. Не істейміз? Істеудің жолы мынау. Әрбір азамат біреу келді мені құтқарады демей, өзінің шамасы жететін істі істеу керек. Ұйымдасу керекпіз. Ең қарапайым мысал. Осы індет тарағанда біздің жігіттер коронавирустан қайтыс болған қазақтың танымал тұлғаларының аты жөнін жазып қысқа ролик жасап, оны жедел хабарымыздың жедел хабар бағдарламасының ішіне қосып жариялады. Содан хабардар болып қаншама адам жазып жатыр. Ой, бәленше де кетіпті ғой, иманды болсын деген адамда қисап жоқ. Бәленбаймын адам. 50-60 мың адамның сондай хатын тапсырып алдық, комментарийлерін оқыдық. Халыққа ақпарат жетпей жатыр. Ал халыққа сол ақпаратты тек қазаққа танымал тұлғалар кеткенде ғана жеткіземіз бе? Ойланайық. Қарапайым ауылдың тұрғындары қынадай қырылып жатыр. Кеше Қызылордадан бір жігіт хабарласты. Әйелі екеуі қатармен больницада жатыр. Больницада дым жоқ. Ештеңе жоқ. Тақыр таза жылан жалағандай. Сол жігітке айттым. Түсір. Укол қоймаса оны түсір. Саған тиісті мемлекеттен стандарт жаңа көмектесуге тиісті дәрі-дәрмекпен қамдамаса оны айт. Не қандай талап қоясың жоғары жаққа? Айт, біз жариялап халыққа жеткізейік дедік. Міне. Ендіше бір ғана нәрсе бізге жетіспей тұр. Жұмыс істеу. Халықты ақпараттандыру. Кеше тағы бір бауырымыз жазыпты. Бұл халық надан болғанда шексіз екен ғой. Коронавирус сенген адамға, жұғат сенбеген адамға жұқпайды депті. Өткенде бір үлкен жас үлкен кісі Құдай сақтасын бұл. Құдайдың кәпірге жіберген жазасы мұсылманға жұқпайды деді. Бәріне қарсы үлкенше кішісін кішісе орнына қойды. Ана біреуі әгі шаш ұзын әншігімет сар жігіт еспанып. Ол да жоқ анау мынау деп былжырап еді, езуін тіліп тұрып лекция сөйледі, орнына қойдық. Халық енді сеніп келе жатыр. Бірақ көшеге шық, Алматының көшесінде алдыңғы күні келгенде қыдырдым. Топ тура бір сағат қаланың бүкіл көшесін қыдырып шықтым. 50%-дан артық халық маска тақпайды. Балалар осы микрорайонның өзінде ойнап жүр. Қазір мен Ақкент ықшам ауданындамын. Алматы қаласы Ақкент ықшам ауданы. Балалар біреусінің қолында маска не қолғап жоқ. Ал сөйтіп бүкіл лифттерді дезинфекциялап жүрген адамды көрген жоқпыз. Бұл баста ту карантиннің бас кезінде дезинфекциялап осы жаңағы хлорлы сума бір бәлені шашып жүрді жоқ қазір көрген жоқпыз. Аулада жастар топ-топ болып топыр-топыр болып жүр. Жоқ. Біз осы сиқымызбен ұлтретінде жойылып кетпей қалай жүрміз? Бір мысал, Тайванда ауру жоқ қазір. Үлкен халық, үлкен мемлекет. Дүние жүзінде Тайванның адам басына шаққандағы жан басындық кірісі Еуропа елдерінің өзін артта қалдырады. Сондай бай дамыған ел Тайван деген. Мына ескі қазақтың шығыс Түркістанның тарихын білу үшін Тайванға барған баяғыда. Біздің жаңа Оспан батырымыз, бүкіл жаңа зиялы қауым бәрінің архиві Тайванда жатыр. Тайванмен біздің байланысымыз әлі болашақта үлкен байланыс болады. Сол Тайван ауырған жоқ. Неге? Халық сауатты, саналы. Және ол коммунистер, яғни Күстабан, Құлқұтанның тұқымы, Маркстың тұқымдары былайша айтқанда. Шайтанның ізіне ерген сол коммунистер билікті алғанда бүкіл ақсүйек қашып кетті. Олардың қанында ақсүйектік бар. Халық қорған деді. Үйіңнен аттап шықпа деді. Шықпай қойды. Болды. Дүкенде 5 адам тұрса 6-сы кетіп қалады екен. Күтіп тұрады екен. Далада сыртта күтеді екен. Ана 5-сі шығып болғаннан кейін даладағы кезек кіреді екен. Ана дүкеннің ішіне тығылып алмайды екен. Міне, сол Тайван аман қалды. Ауру жоқ. Той міне, той жүріп жатыр. Киноханасы істеп тұр. Көшесінде құжынаған адам. Неге? Ауру жоқ. Ауырған адам әдемі карантиндер. Шетелден келетіндерді 15 күн, 30 күн қамады. Әбден сау болған. Сол сау болғанның өзінде де біздің технологиямыз жетпей қап білінбесін. Сен ең жақсы карантинден деді. Міне.
Ал биз кырылып жатырбыз. Кырылып жатырбыз. Басында оны өкмөттүн ойуну деп абдан алданып, 70 жыл кызылган мүстөргө, одан кийинки бален жыл жага өңкөй алаяк колдон жасалган артист саясаткерлерге абдан алданып запы болгон казак енді Кудайдын жиберген пайгамбар тирилип кеп, эй Кудай бирөө десе де сенбейтиндей калга жетипти азыр. Эч кимге сенбейтиндей абдан запы болуп, абдан алданып, миң мәрте, миллион мәрте алданып, абдан жүкөсү жукарган казак эч кимге сенбейтин болду. Саусагын чыгарып туруп, мынау бир десең, казак күдүкпен карайтын болду. Аспанда жанып турган анау күн десең, эй сол күн болмай калар мекен дейтин болду. Мине казакты осы деңгээге апаргандан кийин Kazak'ta da kinalauğa kaytıp boladı. Özü abden kırılsa, Orıs'tan bir, Kıtay'dan bir abden kırılsa, koldan jasalgan aşarşılıkpen, jakın tuus tuğandan ayrılsa, bükül aksiyogunun, igi jaksından, asıl sortunan, sapalı surpunan ayrılsa, odan keyingege mına sayasat, künü tünü jağağı miydi ulau prosesi jürse, atomuñdı jarıp, poligonuñdı jasap, densaulugunu kurtsa, әбден келіп біз қайта жер бетінде жойылып кетпей өстіп қыбыр-қыбырлап жүргеніміздің өзі де тәуба. Біз көрмеген қорлық қалмады. Баяғыда Еуропада жүргенде бір евреймен кофе ішіп, ол зарлайды, менің халқым дүниеде ең көп қорлық көрді. Сол мен айтқан кезде, мен әңгіменің басын бастап бір 10 минут сөйлеген кезде, әлгі еврейін бас салып жылады ғой. Ой, сендердің қорлықтарың тіпті сұмдық екен ғой деп. Міне, бірақ біз сол дүниеге таныта алмай отырмыз. Енді айналайын халқым. Кеше бір бауырларым жазыпты. Кешеме алдың күннен бастап мына Қытайдың Үрімшісінде карантин басталды. Ойбай, мына қазақ өкпауынан сақтанайық. Кімде кім Қазақстанмен байланысып қойды, кім шекараға барды, кім бәйтті бүйтті, ойбай сақтаныңдар деп тура мына неде жазғанда сұмдық жазыпты. Қысқасы Қазақстанмен қатысты болса, сол жаңа қазақ өкпауымен ауырды ма деп. Енді әлеуметтік желі ғой, әркім аузына келген. Үрімжі жылан жалағандай болып қалды. Сурет жіберіп елдердің сілекейі ағып тұр. Енді Үрімжіге қызықпаймыз. Фашизм балкондан басыңды қылтитсаң, коммунистер атып тастаудан тайынбайды. Оған қызығып тұрған жоқпыз. Бірақ демократияның да шегі бар. Мына қазақтардың әлі жүрегімен сезінбей тұр. Бейғамдығы. Қалаулымың әлі интернетте тұр. Ана өңкей қырттың жыртың YouTube-ке қарашы, YouTube-тің трендингіне. Жаңа сол осы аптадағы бүкіл Совет одағы елдері бойынша трендке қарасаң, өңкей ыржақай, тыржақай әншілер бірінші орында тұр. Ал сен ағылшын тілді YouTube-ке қарашы, аурудан қалай сақтанамыз, қайтып иммунитет көтереміз, бүкіл медиктер бірінші орында тұр. Жапон тіліндегісін қара, Қытай тіліндегісін қара ақпараттарда. Қалай аман қаламыз, қайтсек мен жаңағы мына тыныс жол қабынуды қалай жоюға болады, тамағым кепсе жаңа құрғап, қышына бастаса не істеймін, өңкей аман тірі жан сақтауға, өмір сүруге деген махаббат тұр. Ол деген жауапкерлік қой. Сен ауырып қал, сен өліп қал, балаң жетім болады ғой. Е, қызың не қорлық көреді, ненің күнін көреді, ұлыңды кім асырайды, кім үйлейді? Ол сенің батырлығың емес. Бақты батыр болсаң әлі елге жау шапқанда сонда көреміз. Мына ауру ол батырлығың емес. Ол мың жерінен боксеріңді да алып ұрып жатыр, балуаныңды да алып ұрып жатыр. Бар болған сенің мына кеңірдегіңде жаңа тыныс жолыңда бір әлсіздік болса болды, тарс еткізеді. Сондықтан бізде медициналық бағдарламаларды күшейтейік. Бүкіл дәрігер атаулыны сақылдатып сөйлетейік. Біздегі дәрігерлерді көп сөйлемейді. Әзір мықты болып сөйлеп жатқан дәрігерлердің көбі орыс тілді. Ендеше қазақ тілдерін сөйлетейік. Мына соңғы кезде мына Қытайдан келген медицинаны оқып осы кіші кіріп құрттай-құрттай докторханалар немесе үлкен докторханалар ашқан кісілер де соңғы кезде жақсы жұмыс істеп жатыр. Анау қаптап кеткен бір Қытайдың дәрісінің қыры мен сырын аударып жақсы бір кісі сөйледі, мақала жазды. Басқа жердегілер де осы коронавирустың жаңа жақсы дәрілерін салып емдеп жатыр. Міне солар. Соның бәрі сөйлеу керек, лекциялар салу керек, каналға тарату керекпіз. Біз енді анау байға тиіпті, мына байдан ай, оның бәрін қойып, ұмытып, әзіл, қыртын-быртын бәрін тоқтатып, жан сақтау мәселесін бірінші орынға қояйық. Себебі мына мемлекет ұстап қалу керекпіз. Ал қазақ қырылып қалай, азайып кетейік, санымыз, процентіміз азайсын. Мына жағың дайы тұр, мына жағың дайдағар тұр. Өз-өзінен тасқы сыймай, 40-50 миллион болып өзбегің тұр. Міне, мына ұланғайырда алады адам болмаса, Құдайдың өзі де айтады ғой, өзің азғантай қазақсың, сонша жер не керек деп. Құдайдың өзі де осынша ұланғайыр даланы азғантай қазаққа беруді ұнатпай қалады.
Ол үшін не істеу керексің? Көбею керексің, мол болу керексің. Және Құдайға жағу керексің. Құдайға жағатын қылығың болу керек. Ал біздің қазіргі қылығымыз Құдайға ұнайтын қылық емес. Сонда не істейміз? Жарнама, үгіт, насихат соқырдың көзін ашып тұрып көрсетіп, саңыраудың құлағын ашып тұрып естірту керекпіз. Яғни соқыр көріп көзінен жасағатындай болып, саңырау естіп, еңіреп жылайтындай қылып, біз коронавирустың қауіпті екендігін халыққа сезіндіріп, білдіріп және оны үгіттеп кететін жеріне жеткізу керекпіз. Мен мына сөзімді қайталап айтайын. Соқырға көрсетуіміз керекпіз, саңырауға естіртуіміз керекпіз. Осындай кезде ғана қазақ аман қалады. Қазір жүр міне, далаға шықсаң жүр. Ол өзі бейғам, ол өзі ақаға шашаша болғанмен, ол көршісін ұлайды, ол нағашысын ұлайды, ол жиенін ұлайды, ол әйелін балашағасын құртады. Сол шетінен өліп кете берсін. Сондықтан әрбір адам үгітші болу керек. Сен көшеде көрдің бір бейғамды. Тура соның бейғамдығы сенің жаныңды алуы мүмкін. Тура соның бейғамдығынан сенің балаң өлуі мүмкін. Сен ойлайсың, е, ана өзі өліп қалады. Ол өзі өлмейді ғой, ол өзі ғана өліп қалса жақсы ғой. Ол айналасын қырып кетеді ғой, және ол ауруды таратып кетеді ғой, тастап кетеді ғой. Сондықтан үгіт насихат. Міне, осы ауру тарағанда ең алғаш YouTube-ты қарасаңыздар, сұмдық ақпарат, Қытай қынадай қырылып жатыр деп, анау жаңа жыл бастала сал, ойбайлап лекция сөйлеген адам біз міне алдыңызда отыр осы. Сол заманда бізді елдер не деді? Жағын қарсын деді. Шекараны жабайық дедік. Қытайдың консулы не деді? Сендер ақымақсыңдар ма, шекараны жаппаңдар деді. Міне, көрдің ба? Шекараны Қытаймен жабу керек, мүлде авиация тоқтауы керек деді. Білмеймін, мен мына есік жақтағы ауылда тұрғанда айтау аэропорттың тұсы ғой. Осы күні түні шығысқа қарай ұшақ ұшып жатыр, білмеймін ол ұшақтардың не екенін. Енді санаған жоқпын. Күні мен түнін есептеген 10 бәлем мәрте ұшақ ұшып жатыр. Сол кездің өзінде. Қазірге дейін. Мүмкін байекеңдердің жаңағы тауарын тасып жатқан шығар ұшақпенен. Оны Құдай біледі. Біз сол үшін үгіт насихат, үгіт насихат, үгіт насихат. Басқа ештеңе керек жоқ. Бәріміз үгітші болайық. Енді ауылда қарапайым жақта қазақтар. Сен телефоныңды тұр міне. Ал, былай алда сөйлеп жүр Facebook-ке. Facebook. Немесе видео түсір. 1 минут, 2 минут видеолар тез тарайды. Ал, міне. Оңтүстік Қазақстан облысы, Шымкент қаласы шетіндегі Пәленбай деген ауылда міне бүгін Пәленбай деген кісі қайтыс болды. Болды. Жетеді. Коронавирус. Мысалы Түркістан облысындағы Пәленбай деген аудан Түгенбай ауылында міне осы ауылда бүгін міне бәленші қазақ өліп жатыр. Түсіресің. Имамды бар түсіра. Имам жолдас. Имам еке, молдеке, сен осы бір аптада қанша адамның жаназасын шығардың? Күнде қаншаның жаназасын шығарасың? Сөйлет, ол да кетсін. Сөйлейікші қазақтар, ақпаратты жасырмайық та. Мына ақпаратты жасыру, тұмшалану, сәбеттен қалған ауру, жалпы тоталитарлық, дара билеушілік, сұмдық, монархиялық елдердің барлығында барынша ақпаратты жазырады. Ал мына батыс елдерінде бас кеспек болса да тіл кеспек жоқ. Сөйлейік, бәріміз сөйлейік. Қарапайым дәрігерге онда сөйлетейік. Осы ақпараттың тасқынын тура кірмейтін жері қалдырмайтындай қылып, ағыл тегіл төгіп тастайықшы. Сонда жаңағы ана тепкілеп жатсаң, естімейтіндер сол кезде естиді. Оның амандығы ол надан болды. Бола берсін ол надан. Бірақ сол наданның кесірінен сізде басқа да өліп кетеді. Сол үшін бүкіл сол адамдарға үгіттеу. Көшеде көрсең, ей, маскаң қайда? Ей, сақтанбадың ба? Мысал, мен өзім алдыңғының алдында қаланы аралаған кезде кем дегенде тереземді ашып тұрып 20 адамға айқайлап кеттім. Мен айқайлап ұрсып жасам, о, секе, сізсіз ба? Ассалаумалейкум деп ұшып келеді. Қолын ұстады, ей, былай, қол алыспайық, алыс тұрып сөйлесейік. Сақтан, бала шағаң жетім қалмасын, өзің мақұл батырсың, сен керемет батырсың, бірақ ана бала шағаң жетім қалады ғой, сорлау деп талайын ұрсып тастадым, ішінде менен үлкені де бар. Сондықтан аман қалайықшы айналайын, қазағым, бейғамдықты тоқтатайық. Тағы да той жүріп жатыр екен. Өткенде біздің бір танысымыздың тойы болмақшы екен. Мен бір мысал айтайын. Танысымыздың тойы болмақшы екен. Сон полицияға звондап айтып жердік. Полицияға звондап ана пәленше той жасамақшы екен. Міне, айтқызып жүрмін.
Solay iste. İşkimden toy ötpey koysun. Tepti bolmay bara jatsa internette toy jasayakşı ana jaktan kızdın janağı valileri äke şeşesi batasın berip mına jaktan çıkarıp sap jigit özü tımpiyip kep alıp ketsin. Nekesi kıyılsa ülkendör batasın berse boldu. Osu biyil osu jazdan kalmay bayga tiymesem kurap kalam dep jatkandar bolsa söytip kana netey. Sosun artan mine kan mine vaksina jasalıp jatır go mine Amerika'da vaksina jasaldı. Amerika'da aldı kança yüz adamga sınar jasaldı. Solar endi osu jıldın soğuna taman bälenbay mıñ adamga sınar jasaydı. Kazirge deyinge sınak öte sätti boldu. Öte sätti boldu. Tek öte dozasın artık bergen adamdarda gana jağağı jükösi jukaru, şarşau, kaljırau öz-özünen akıla bükülöy beretin sol gana bol. Bılay dozasın az bergenge, mölçörün az bergen vaksinaga bär durus boldu. Demek aman kalatın, tiri kalatın mümkündük dur. Sonduktan mine jerde kazekin äge öz batır kalık biz koy. Süsü bunu da bir jaw sıyaqtı görüp, korkma, jok, ol korku emes bul. Mesele urpaqtı oylaw kerek biz koy. Urpaqtı oylaw kerek biz. Mına jerdi memleketti oylaw kerek biz. Är bir jañağı nadan senbegen nadanğa aytuğa mindettisin, tiistisin. Jäne osı kazaqtar ne köp? Aqın köp. Şığa. Ne osınday kezde ayt ana. Tıngırlatıp bar koy. Osınday kezde ayt. Ülüñdi şığar. Aynalayın kalkem. Dep aŋırap ayt. Osınday kezde köp nasihatıñdı jürgüs. Ne köp? Änşi köp. Ne köp bizde tamada köp. Ey, är bir soñın artında tıñdaушысы bar. Ayt aman bol, saktan kolunda kayta kayta ju, barlık katmastan tiyil, üyde gana bol. Aş bolıp bara jatsaŋ, älümettik jeli degen bar. Men mine aş oturmun, uyat emes, aş oturmun. Ayt, halk kömektesip jatır. A memleket aydalağa karap tipti mına täjikke, ana ökpeni tınıstandıratın aparatta täjikke berip jürüpbiz go. Soy biz äzilde post jazıp koyduk, kazak täjik bir tuğan dep. Mına kırgız bawırlardıñ bir keremet sözü bar, bir tuğan degen. Bir karımdan çıkkan degen keremet söz go, bir tuğan. Kazak kırgız bir tuğan dep aytat. Biz endi kazak täjik bir tuğan bolduk. Biz özü mına jigittär kömektesip biraz karı jiyip Türkiyadan tınıstandıratın aparatta alayık pa dep onun josparın jasap sonumen aynalısıp jatsak täjikke bermek. Täjiktin janı kazaktan kımbat eken. E bere bersin endi jomart koy bizdegiler. Bırak kazak kırılıp jatır. Şariğattın özünde de jaksılıkta özüne jasa deydi. Bala şağına jasa deydi. Jakın tuusuna jasa deydi. Körüşüme jasa deydi. Sodan keyin balay deydi. Bizim jogar jak negizi şariğatty bilmeydi au deyip os. Ol ana mına sektanın şariğaty emes kadimgi standart eng durus şariğattyn özü deyip aytadı. Ne aytam? Änçiler änge kosup aytsın. Dombıraşılar dombıramen aytsın. Akındar aytsın. Därigerlerdi söyletek. Söylesin barlık därigerler. Tipti auldın därigerde söylesin. Söylep kal, aytıp kal. Jetkizu kerek. Sosun bükül internette oturatın barlık WhatsApp, Telegram, Facebook, Instagram'dı paylanatındar. Baska nerseni doğara turup, os ügüt nasihatı küşöytekşi. Kalıktın bir, jalpı bettik bir, saktanatın bir instinktin oyatıp jürek. Bir misal, Avustralya'ga tuu basta koy jok eken, Avustralya'na ağılşındar bargan kezde, o jerde Maori degen jergilikti kalık jasağan, aborigen. Кәдімгі оңтүстік шығыс азиялық жаңағы агро африко азиялықтар жаңа терілер қызыл қоңыр қай африка пішінде бар азиялық пішінде бар сондай алса ол жерге сөйтіп кемемен қой апарған ең алғаш 29 қой барған содан ол жақта қасқыр жоқ екен ана кенгуру деген бар ғой қарын мына баласын сап алатын қасқыр жоқ содан қой дегенің өседі ой керемет жер ғой әсіл асаңдайғы сол қайыр жасай алмаған ба сол асаңдайғы табатын жер ғой әсіл сол Австралия содан қой деген өседі қасқыр жоқ қой деген өсіп ең соңында бұл қойдың денесі деген салбырап қарны бір жаққа көтені бір жаққа кетіп құйрығы рак бола бастайды екен қойлар неше түрлі ауру содан бір жаңа қойдың маманынан сұрайды ғой мүмкін қазақ шығар енді сол мынау не болды мына қойлар не болды жүрмейтін болды мына әшейін бүйтеп мойнын созып айналасын жейді екен де тіпті жүрмейтін болған ғой қойлар семіздіктен қасқыр керек депті себебі ана қойдың етін жеп адамдар да ауыра бастаған қасқыр керек деп міне құдайдың шеберлігін көрдің бе құдайдың шексіз хикметін содан кәдімгідей еуропадан азиядан қасқыр апарып қойып содан қасқыр дегені қалай қынадай қырып тамақтайды ғой қойды
Сүсәгілер бүйтіп қорықпай тұр дейді. Қырып та тұр. Қан жоса қып қырыпты. Қой деген жетеді Австралияда. Бығып жатыр. Қан жоса қып қырып. Содан барып ана қасқырлардан барып қорқып, қой қашып содан бүйтіп бір жаңағы шөп жеп жан-жағына қарайтын болып, қасқырдың исін сезсе қорқатын болып, содан барып ана қойдың арам майы көбеймей, кәдімгідей мына сау қой болды. Сол сияқты сақтық керек. Сақтықтан айрылған мал екеш малда мал болмай кетеді. Сақтық керек. Сақтық, сақтық, сақ болайық. Ата бабамыз өзін неге сақ деп атады? Сақтан деді. Неге түрік деп атады ата бабамыз өзін? Құлағың түрік болсын деді ғой. Құлағың түрік болсын деді. Яғни барлық нәрседен хабардар бол. Жауынгерлік қой. Сақтану да жауынгерлік. Құлағың түрік болсын деген ол да жауынгерлік қой. Жауды түру дейді қазақ. Міне содан шықты. Неге ата бабамыз өзін үйсін деп атады? Уйысын, уйысын, айрандай уйысын, уйысын деді, берекелі болсын деді. Міне, сол әңгіме осыдан шығады. Мына ұйғыр деген атты көп адам түсінбейді. Ол да жаңағы үйсінмен байланысты. Уйғыр, уйысын, біріксін, уйысын, уйып қалсын, айран сияқты уйысын дегеннен, берекелі болсын дегеннен шыққан уйғыр деген атау. Енді ол ұйғыр деген атауды Сталиннің кезінде 1921 жылы Ташкент мен Алматыда өткен жиналыста Орта Азияда халықтардың бәрінің аты бар мысалы, ау, қазақ деген ат қайда ана? Қазақ хандығы 500 жылдың алдында бар. Ежелгі атам заманнан қазақ, казак, хосак деген аттарымыз бар. Өзбектің өз аты бар, өзбек хандығының елі Шайбанилер. Тәжіктің аты бар, Әзербайжан, Қырғызды ойы, еже, Қырғыз деген атау ана, жаңадан 841 жылы сол ұйғырға қанатын құлатқандар, сол қазіргі қырғыздар. Өстіп айтады. Содан Орта Азиядағы мынау туған жерінің атымен аталатын қашқарлық, қотандық, ақсулық, тұрпандық деген қауымды не дейміз дегенде, осыны ертедегі түркі халықтарының біреуінің атымен атайық деп оларды ұйғыр деп атады. Мүмкін егер сол кезде оларды үйсін десе үйсін болып кетеді. Сақ десе сақ болып кетеді. Түрік десе түрік болып кетеді. Массагет десе массагет болып кетеді. Қыпшақ десе қыпшақ болып кетеді. Бірақ үйсін қазақтың құрамында, қыпшақ қазақтың құрамында, массагетің де біздің құрамында. Содан оның бәрі қолданылмай, қыпшақ бізде ғой орта жүз қыпшақтар. Содан оны ешқандай түркі халықтары әлі меншіктенбеген атауды береміз деп сөйтті. 1935 жылы Шыңғысай және оның орынбасары Қожа Нияз Шыңжан өкіметінің бұйрығыменен қарашаның 18-ші күні бүгіннен бастап мына Чанту деп аталатын халықты ұйғыр деп атаймыз деген бұйрық шығарады. Мен соны Тайваннан музейден фотоға түсіріп алып мың бір сапарымда 2010 жылы жариялағанмын. Осыдан тұп-тура 10 жыл бұрын. Ол жерде бұрын қытайлар олар чанту деп атады. Чан деген сөз орау деген сөз. Ту деген бас, яғни басын орап алғандар. Ол кезде еркектері жаңағы бастарын орап алады, кәдімгі сәлде сияқты чанту. Енді ана кімнің кітабында білесіздер мына башқұрт па, татар ма, соның оңтүстік Шыңжанға барған кезде, оңтүстік Шығыс Түркістанға барған кезде жазған естелігі бар. Атын ұмытып отырмын. Оны да мың бір сапарымда тұтас кітаптың біраз бөлігін аударып, біраз бөлігін сол түпнұсқа күйінде көшіріп отырып электрондық нұсқасын салған, оның ұйғыршасын оқығанмын. Сонда ол жазады жаңағы, бұл алты шаһарлықтар кімсің десе мұсылманмын дейді, мұсылман ішінде кімсің десе чантумын дейді деп жаңағы мына татарлар шығарған, башқұрт татарлар шығарған бір журнал болды. Шора деген жорнал. Шорасы біздің жора, жолдас деген сөз. Жора жолдас дейміз ғой. Сол бізде жора болып қалды. Сол татар башқұрттар шора дейді. Сол шора журналында солай жарияланды. Бізде ана Шорабек деген ақын бар ғой, сол Жолдасбек. Жора жолдас дегенде жора, шора бәрі бір сөз сол. Ескі атауымыз. Сол журналда жарияланған. Жаңағы кісінің атын ұмытып отырмын. Ой, міне. Ұмытшақтық. Мың бір сапар кітабында тұр. Сол енді сон бір атаудан кетіп отыр ғой жарайды тарихқа кешіріңіздер басқа тарихқа кетіп қалдым аман болайықшы жұмыс істейік үгіт насихатты күшейтейік барлығымыз телефонмен алып әркім өз ауылындағы кім өлді қанша адам өлді санағын жасайық бізде көресіңдер ғой мына жаңа түскен келіндей сызылып коронавирус десе қытай ренжіп қалады деп өкпе қабыну дейтін тапқырлық жаратып бүкіл жер шарын шулатып анау бүкіл еуропа америка шулап қытай жеті әкесі өліп
Ген жетекес тирилгенде бо ойбай казак өп бауру деп Кытай дырылдап оган биздин министр түшүндүрүп мине дүйнөнү бир тасталканга бала жаздадык. Оны алар сөйтүп тасталган болбуз айтайык. Не кылган өкпө кабыны ол коронавирус дегенбиз биз. Сол акыр айдап кеп соган келди. Енді соны ұлы дала өкпе қабыну ауру деп атамасақ болды деп жаңа тоқтар жаққа шағымыз жазып тура сондай ажуа мысқылды мен де айтқым келіп отыр. Сақтанайық, бәріміз жұмыс істейік. Бәріміз осы ақпаратты каналдарға салайық. Ауыл, аудан, молда, имам, доктор, жай қарапайым жаңа дәрігер бәрі сөйлесін, ақпаратты айтайық. Кім не істеді, кім бүгін туысым кетті, сөйле. Мен бәленбай бәлен өстіп маған осындай туысым кетті. Сөйле, атымен, датасымен сөйле. Өзіңнің ат жөніңді айт, оның сенімді болу үшін. Менің атым бәленбай, түген облыс, түген ауданның адамын. Осындай туыс туғаным кетті. Жора жолдасым бәлен кетті. Бәрін ақпаратқа сала берейік. Біреулер жасырмақшы. Біз соның жасыруына да мүмкіндік бермейік. Халық, өзімізді өзіміз қорғайық. Бізді ешкім қорғамайды. Біз қырылып қасақ та жанашымайтындар бар. Қырыласың ба, қырылмайсың ба, бір дейін адамдар бар. Билеуші үстем табы өкілдер үшін оларға тек ереуілге шықпайтын, салығын уағында тапсыратын, оның ашқан банкіне кредит алатын, және кредитін төлейтін адам болса болды. Ол қазақ болама, шүршіт болама, бір дейін. Қазақ болама, шүршіт болама, бір дейін. Өзіңді өзің құтқар қазақ. Ертөстік деп сені құтқармайды. Ертөстік өліп қалған, қайталап айтам, ертөстік өліп қалды. Өте қаралыға бар, өкінішті түрде әлі де ертөстік таңсап отырған қазақтарға айтам, ертөстік өліп қалды, қайғырмаңыз, қазасының арты қайырлы болсын. Ертөстік деп сені құтқармайды, енді өзің ертөстік бол. Ертөстік деп күйіктен өлтірдік, ызадан өлтірдік, немесе ол буынып асылып өліп қалды. Немесе ұшып өлді, өлді ертөстік. Не оны әкім сайлап жібердік, не депутат сайлап жібердік, парақор болып кетті. Бол ертөстік жоқ. Ертөстік өзіңсің. Әр қазақ. Сен өзің ертөстіксің. Өзіңді өзің құтқарасың. Жақсы, сау болыңыз. Құрметпен Серікжан Біләшұлы. Естіп отырсаңыздар, бөлісіп, лайк басып, тоқтаусыз бөлісіңіздер. Осын әрбір қазақ естісін. Естіген қазақ ақпарат таратсын. Фейсбукке тарат. WhatsApp арқылы тарат. Видео түсіріп тарат. Айт. Пәлен ауылда түген өлді, болды. Айт. Жеткілік. Соның бәрін естігенде барып, жаңағы көкірек көзі бітелгендердің көзі ашылады. Бөліс, біздің Атажұрт Қазақ Хумен Райтысқа, Атажұрт Қазақ Хумен Райтысының Facebook, Twitter, YouTube каналдарына тіркеліңіздер. Латын жазуында Атажұрт деп жазса, бірден шыға келеді. Инстаграмымызға да тіркеліңіздер. Тоқтаусыз комментарий жазып, лайк басып, біздің каналымыздың көрілімін арттырыңыздар. Айтпақшы, жедел хабар дейтін бір бағдарлама жасадық. Әлемдік ақпараттарға шолу жасап кеп, соңғы осы қазаққа қатысты ақпараттарды береміз. Соны да үздіксіз қолдап лайк басып тұрыңыздар. Сау болыңыздар.